Ассаламу алейкум, футбол сүйер қауым. Суперлига қайтып оралу мүмкін, е, европалық ішінде мықты-мықты клубтар ойнайды, мен көріп отқанда Ювентус, Реал Мадрид, Барселона, Арсенал, Милан, Челси, Атлетико Мадрид, Интер, Тоттенхэм, Манчестер Сити, Ливерпуль, е. Кезінде, не, негізінде осы 21-ші жылдың күз айларында ма, әйтеуір бір сол бір айларында шығарып, екі күннен кейін уже жабылып қалған, е, тек қана екі клуб па, сондай қалған, қалған клубтарға УЕФА мен ФИФА санкция саламыз, штраф саламыз, е, деп барлық фанаттар қарсы болған. Мен негізінде айтпақша, телефоныңызды қосып қойсаңыз болады, жай тыңдап отырсаңыз болады, андай подкаст сияқты болады. Себебі тек қана бірақ сурет, е, бірақ сурет, сол фанаттар қарсы болды, бүкіл әлем қарсы болды, бірақ шынын айтсам, мен суперлига болуына қатты қалайым, себебі топ клубтар бір-бірімен кездеседі, мен қатты неге қалайым, айтайыңыз, білесіздер ме? Лига чемпионында просто олар топ клубтар бір-бірімен редко кездеседі ғой, мысалы, мойындайықшы. Мысалы, полуфиналда кездесіп қалуы мүмкін, групповойда бір рет, мысалы, мен осы кездессе, бірақ осы Арсенал Мадридпен кездеспейді. Ювентуспен кездеспейді деген сияқты. Интер мен Мадрид кездессе, Мадрид бірақ Тоттенхэммен кездеспейді деген сияқты. Көрдіңіздер ме? Сол сияқты, мынада бәрі чемпионат сияқты бәрі бір-бірімен ойнап шығады, иә. Енді клубтың өзіне де жақсы, әйтеуір жоқ дегенде 400 миллионға дейін жыл сайын ақша тауып отырады, иә. Еше түрлі спонсорлар болады. Қызық қой топ клубтарды көрген, иә. УЕФА мен ФИФА қарсы бұндайға, себебі осындай деп айтты. Лига чемпионы қызық емес болып қалады ғой, иә. Лига чемпионының несі жа, УЕФА мен ФИФА маған ұнамайтыны, ограничениелер көп, анау болмайды, ойыншыларды бүйтіп болмайды деп вообще. Сондықтан мен суперлига құрылуына қатты қалаймын, иншаллах бір күні болса екен. Сіздер жазып кетіңіздер, суперлига құрылғанын қалайсыз ба? Суперлига деген кәдімгі чемпионат сияқты, тек топ клубтар бәрі бір-бірімен кездесіп шығады. Но тек осы емес, тағы да қосылуы мүмкін клубтар, иә. Оны құрған Флорентино Перес, Реал Мадридтің директоры және бывший директоры Ювентустың Аньелли, иә, осы бірге құрастырып, екі күннен кейін жабылып қалған осы проект. Заморозетіп қалған ғой, иә. Біліп жүреңгі жазылып, осы видеоға лайк басып, өз ойларыңызды айта жүріңіз.